Ассалаумағалейкум баршаларыңызға. Бүгін мен сіздерге Левон Аранян мен Магнус Карлсонның ойынын көрсеткім келіп отыр. Магнус бізде ақпен ойнады. Ендеше кеттік. Бұл білесіздер, Global Chess League 2023 командалық чемпионат өтіп жатыр. Осы 2-3 күн бұрын осындай керемет партия болды. Мен сіздерге соның қандай моменттер, қандай қызықты мүмкіндіктер болды, соны көрсеткім келіп отыр. Ендеше кеттік. Магнус өзінің стилінде андасында осылай ойнап тұрады. B3 вариантымен Аранянды шатастырмақ ойы бар. Көрейік. Аранян ереже бойынша центрді алуда, слон B2, конь F6. Аранян өзінің фигураларын развитие жасап жатыр, рокировка жасауға тырысып жатыр. Магнус болса атты шығарды, максималды эпицентрді алуға тырысып жатыр. Аранян атын слон шығарды, слон беруге атқа дайын екенін көрсетіп тұр. Магнус болса алсаң ал, бірақ мен ферзбен алам деген өзінің условиясын қоюда. Аранян крепко, надежно, нақты центрге қорғаны ойнауда. Ол ешқандай пока шабуыл жоқ. Слонға жол ашып жатыр. H3 ойнады. Магнус слонға сұрақ қойды. Алатын болсаң ертерек бер, преимущество двух слонов алайын, бермесең ертерек қаш дейді. Аранян әрине алмайды. Магнусқа қарсы олай слонды беруге болмайды. Магнус D3. Слонның алдын жаппауға бел буған сияқты, өйткені слон алдағы уақытта керек болады. Сол себептен өзінің дайындық, үйде дайындық, домашний заготовкалар бар сияқты. Аранян ертерек форточка жасап жатыр. Бір жағынан пайдалы, бір жағынан слонға келешек қашқанға жолды ашып жатыр. Өйткені G4-те ойнайтын болса, кейін атпен осылай келіп ұтып алмау үшін осындай нәрселерді Аранян міне тура солай болды. Бұның бәрі теория, өздерінің дайындықтары сияқты. Магнус екінші атын шығарды. Аранян айырбастайық дейді. Мына ат ортадағы ұнамай тұрған сияқты, сол себепте именно мына атпен айырбастауға бел буған сияқты. Магнус жеді, ол жеді. Енді развитиядан қалып келетқан сияқты Аранян, өйткені слонды уақытша шыға алмайды. Мына пешкі қауіпте, сондықтан ладьямен ойнаса рокировкадан айырылады. Оңай шаруа емес. Магнус алтын ережені орындай отырып слон шығаруда. Аранян асығар емес, пока центрді C6 ойнауда. Бұл ходтың негізгі мақсаты, Аранянның ойын түсініп отырмын, ол центрді алмақшы. Яғни бірден ала алмайды, себебі пешкі бос тұрған болатын. C6 арқылы E5, слон D6, рокировка и осындай керемет позицияны алмақшы. Магнус оған мүмкіндік беріп жатыр. Аранян асығар емес E5 ойнауға, сондықтан ферзь шығарып. Бұл да Магнусты күтуде. Егер сен осыны рокировка жасасаң, шахматта ондай бар. Екі жақ кім бірінші рокировка жасамайды, соны күтеді. Ондай тәсіл бар. Магнус болса асығыс жоқ рокировкаге, пространствоны алуда. F4. E5 енді бермеймін дейді. Саған бұрын бергенмін, енді бермеймін дейді. Аранян F6 ойнады. Бір жағынан слонға ұзақ жол ашып жатыр. Кейін жауып тастаған кезде екіншіден E5-ті алуға бәрібір күш танытып жатыр. Магнус рокировка. Аранян ферзь A5. Енді атаканы ұйымдастырып көрейін дейді. Пока рокировка керек емес. Магнусты королін неқа ығыстырмақшы. Егер неқа ығыстыратын болса, ол асықпау да мүмкін Аранян. Сол себептен Магнус E4 ойнауда. Аранянға пешкіні қорғайтын уақыт жоқ дейді. Егер көрейік жейтін болса не болады? Онда жейді и Магнусты сымдық атака болады. Ешқандай шақ жоқ, ешқандай проблема жоқ. Сондықтан бірден бір жерде ұтылатын еді. Магнус әрине Аранян ондай мүмкіндікті бермейді, супер гроссмейстердің бірі. Сондықтан Аранян бұл жерде рокировка жасады. Егер сен алсаң, мен де алам деген ойы бар. Магнус король B1 профилактикалық ход жасады. Енді қорғау керек. Екідегі пешкісін Аранян міндетті түрде алатын болады. Сол себептен слонды разменге қойып жатыр. Так, енді білесіздер, осындай фианкета жасалған слондарды корольге атака жасау өте қиын. Сол себептен өзінің стилінде қарсылас всегда осы пешкі слонмен ойынның соңына дейін күрес болады. Бәрба болады, төбелес болады. Неге? Ол слонды алмайынша сіздің жағдайыңыз өте қиын болады. Аранян дұрыс жасап жатыр. Магнус алды. Меніңше Магнус үш жерде қателескен. Ферзьбен алды и E4 D5 қалды. Так, Аранян әрине Е-дегі пешкімен алады. Максималды пешкіні бермеуге тырысады. Осы жерде Магнус барлық фигураларын развитие жасады. Енді дайын.
Магнуске енді басқа бір план керек, бірақ ферзь өте қауіпті, сол себептен Аранян F5 ойнайды, зафиксировать етіп жатыр. Не өйткені Магнус егер өзі ойнайтын болатын болса, мына слонның жағдайы өте қиын болады, сол себептен оны бермеу үшін Аранян өзі F5 ойнайды. Так, атты шығарды, Магнус алсаң өзің ал дейді. Менің условиямда F5 бәрібір қоям. Ал әзірге мен атымды былай немесе былай ойната берейін дейді. Негізгі Магнустың идеясы атты қойып, ферзьбен алып, кейін G7-ге атака, B5-ке оралатындай мүмкіндік жасап көрмекші. Қарсылас Аранян алды, Магнус алды, и ладья F8. Мына пешкеге тексеріп көруде. Егер F5 ойнайтын болсаң, мен G6 ойнайын деп отыр Аранян. Сондықтан F5, ойын F6, пк-ға сығар емес, G6-ға Аранян шығарып алып жатыр, шақтан қорықпаймын дейді. Магнустың қашып кетем. Ал әзірге может быть ладьяны Е-ге таласып көрем деп отыр. Так, қарсылас Магнус пешкіні қорғауда. Аранян мына жерде нетер, жай ғана атпен ойнаған жоқ, ол айтпақшы пешкідегі де шабуыл жазды, Магнусқа міндетті түрде қорғау керек. Оны қорғады, бір жағынан G5, келешекте атталатын болсаң, осындай скрытый шақтарды берем деген ойы бар. Бірақ Аранян ешнәрсеге қарамайды, пешкін D5 ойнайды, атқа жол ашып жатыр, көріп отырсыздар, осындай керемет матқа келе жатыр. Магнус болса, ешнәрсе қауіпті сезбей G5 ойнауды. Оның мақсаты өзінің фигураларын. Магнус білесіздер, көп защита жасай бергенді ұнатпайды, сол себептен бір ойлағаны бар, атпен келсе мен алам деген ойы бар, бірақ арғарай ойын B5 не істейді? Сол C3 ойнайтын шығар. Атты қорғайды бір жағынан осылай. Міне осындай планы болған болу керек. Магнустың алды, и ат кетіп қалғаннан кейін білесіздер, жағдай өте қиындады. Арғарай слон G8. Ұзын диагоналді шақ бермесін деген оймен қойды. Магнусты слон артқа қайтарды. И Аранян ладьяны берді. Наны мүмкіндігінше жеуге болмайды. Өйткені ат келеді, надан вилка немесе маттан қалай қорғанамыз деген сұрақ туындайды. Бұл жерде Магнусқа негізі ферзь E7 ойнау керек еді. Бір жағынан ладьяға двойной удар. Міне ол жейді, біз жейміз, ол ары қарай жейді, біз жейміз. Міне осындай керемет эндшпильге бару керек еді. Бірақ ұтатындай деп айта алмаймын, бірақ негізі осылай ферзь E7 мықты ход еді. Бірақ Магнус қателесті, алды. Магнуске не көрінген? Мына жерде Аранян алды, енді мына шақты көрмей қалған сияқты. Қиялдап кетті ма, білмеймін не болған. Магнуске соңғы кезде өте ұтылулары көбейген, қателері көбейген. Міне осы жерде Магнус далсы. Енді мына защита жоқ, мына жерде F4 ойнағанмен бәрібір шақ, мат қоймағанмен ферзден айырылады. Ал мына шақтан қалай құтылады? Білмеймін. Атталып келуге болады осылайынан. Бірақ атталып келсе, Аранян не істеуі мүмкін бұл жерде? Аранян бұл жерде негізі жай ғана связка қою мүмкін, бірақ мынаяқтан шақ бар ғой, басқа не істеуі мүмкін, қарап көрейік. Так. Онда атпен келсе бәрібір шақ бере береді екенбіз. Ол жейді, енді маттан защита жоқ, көріп отырсыздар. Осындай керемет Магнустың негізгі есебі қателескен атпен келем деп ойлаған болу керек. Связка қоятын уақыт жоқ, двойной удар ладьясын алып алады. Сондықтан Магнустың есебі дұрыс болмай қалса, алғаннан кейін бірден сдалса, осыны күткен болу керек, мына шаққа алам деп. Ал бірақ мына B2-ге мат қоятын ұмытып кеткен болған. Магнуске не көрінгені ешкім білмейді, осылай ұтылып қалды, командасы 4-0 ұтылды. Осындай қызықты видеолар ұнап жатса, лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Пікірлеріңіз болса жазып кетіңіздер, келесі қызықты видеоларда кездескенше аман сау болайық.